Тездетіп дастархан жасап жіберейін, ыдыстарын қойып деген. Жүріңіздер, тамақ болып қалды. Таңғы ас. Аяла, тұрсаңшы, уже таң атты ғой. Бәрі ана жақта сені күтіп отыр. Бол енді. Жарайды, мама, қазір барамын, бара беріңізші. Жақсы. Айтпақшы, мам, кетпей тұра тұрыңыз. Бүгін кешке менде вечеринка болады, яғни сыныптастарыммен. Соған көйлек таңдасам қалай болады? Жарайды, көрсет киімдеріңді. Қазір. Бірақ тездет, күтіп қалады бәрі мені. Міне, біріншісі осындай, нормально ма? Екіншісін киіп көрші. Қазір. Міне, екіншісі. Осы жақсы сияқты, осыны киіп бар анадан гөрі. Жарайды. Тездет енді, жүр, уақыт болып қалды. Жүр енді. Әй, қайдағы жоқ жаңалықтарды беріп кеттік, а? Не бір, мынаны қарашы, журналистер. Құрсын, шал, нең бар? Өздері біледі ғой қандай жаңалық болса да. Шай құяйын қазір. Міне, ата алыңыз. Көп жаса, қарағым. Ас болсын таңғы астарыңыз. Айтпақшы, кемпір, бүгін мен нет, мына баламен неге барам? Жылқыға. Жақсы болып барады, бүгін болады екен бәйге, баратын болдым. Иә, жолдарың болсын, жақсы барып қайтыңдар. Ал мен кеттім, келін. Жақсы болыпты, дәмді болыпты. Жүр, балам, тездет енді, мен киініп алайын, осылай бара берем. Иә, иә, папа, күте тұрыңыз, қазір барамыз. Папа, мен де барсам бола ма? Жоқ, қызым, қыздар баруға болмайды. Мен кеттім. Ей, тездетіп шықпадың ба? Күтіп қалдым ғой біраз. Иә, пап, кешіріңіз енді, мынау шай дегендей. Иә, иә. Олар да бір жылқыға кетпейтін кезде кетіп. Па, ештеңе емес. Иә, иә, ауа райына қарау керек қой, қазір боран болып кетеді. Жарайды. Мен болдым, келін. Мә, кеттім. Баланы алып кетейін, жүре ғой, жаным, далаға ойнайық. Аяру, құлап қалма, жаным. Мынау деген тайғанап кетесің әткеншектен. Қой, отыр жасап, жинап тастайын мына жерді. Сен де көмектесші маған. Жарайды. Рахмет, қызым. Иә, мама, рахмет сізге де. Мен кеттім, вечеринкаға дайындалып боянайын. Ой, мына киімді кигім келмейді, басқа киімді кие берейін. Осыны кие берейінші. Бірінші шашымды тарап алайын. Екілерімді тарап жіберейін бір рет. Жақсы болды, енді қазір боянып алайын. Бетімді ілендіру үшін бірінші осыны жаздырып алайын. Жаңағы жұмсақ болып тұрсын, әдемі. Қытай қошығын жағып жіберейін. Артық етпес. Жағып жіберейін, тәтен. Көзімнің астына жабып жіберейін. О, міне, енді сып-сұлу болдым. Жақсы, кеттім, уақыты болып қапты ғой. Қой, күтіп қалған жерде де шығайын. Ой, Аяла, тездетіп шықпайсың ба? Біз сені қанша сағат болды күтіп тұрғанымызға? Сағат емес, минут қой. 5-ақ минут қана кешігіп қалдым. Не болды сонша? Бүгін әдемі болып кетіпсің ғой. Рахмет. Ей, не не тұрыс, барында барақ тездетіп. Бүгінгі жылқы күшті, жақсы болды, иә? Иә, папа, апта сайын барып тұрайықшы. Иә, әрине, барып тұрамыз, қол тигенде, яғни. О, жылқыға жақсы барып қайттыңыздар ма? Иә, жақсы болды бәрі.